Шайтанкөл көлі қандай қорғынышты құпияларды жасырады? Ұлабай өз өлеңдерін қандай жартастар қарнады? Ұлы даланың қақ ортасында буддистік монастыр қайдан пайда болды? Қарқаралы паркын Гауқартасқа теңеудің себебі неде? Бұл жайлы Welcome to Казахстан жобасының бүгінгі санында баяндаймыз. Существует легенда, что одна красавица... Бір сұлу қыз жазық талада үкіленген асыл тастармен көмкерілген бас киімін түсіріп алды деген аңыз бар. Бұл бас киім қазақта қарқара деп аталады. Енді біреулер бой жеткен бір ғана гауқарын жоғалтып алды дейді. Қанша дегенмен екі нұсқада жергілікті табиғатты дәл сипаттайды. Қарқаралы жазық тала ортасындағы Гауқартас іспеттес. Менің есімім Зәкіржан Мамлютов. Welcome to Казахстан жобасы бұл шолы Қарқаралы ұлттық паркінде. Ой өрісімізді бірге кеңейтейік. Қарқаралы тауларының туристер үшін ең қызықты әрі тартымды нүктесі Шайтанкөл шығар. Бір жарым шақырымдық биіктікте орналасқан көлдің суы ашық көгілдір түсті. Оған жету оңай емес, бірақ керемет көрініс жұмсалған уақытты артығымен ақтайды. Көлдің шайтан деп аталуына не себеп? Во-первых, самое очевидное, что сразу привлекает внимание туристов, абсолютно. Біріншіден туристердің назарын бірден аударатыны бұл өлі тыныштық. Мұнда құстар ән айтпай, таңдар жүрмей, тіпті масалар да байқалмайды. Бәлкім жануар атаулы жоламайтындықтан оған шайтан атауы берілген шығар. Бұдан басқа да бірнеше аңыз бен түсініктеме бар. Оларды сіздерге қазір айтып береміз. Шайтанкөл туралы аңыз әңгімелер жетерлік. Олардың көбінде басты кейіпкерлер шайтан мен жолбарыс. Мысалы, бір аңызда шайтан жолбарыстан қаша отырып көлге секіріп кеткен. Екіншісінде жолбарыстан батыр мен сұлу бойжеткен қашады. Ал ең әдемі әңгіменің желісі Сәбит Мұхановтың Сұлушаш поэмасына арқау болған. В окрестности Каркаралов из рода Каракесек в давние времена жил богатый байт Люберде. Имел он огромные, значит, в степях Каркаралов несметное, значит, количество стада животных. И у него из самых всех... Ертеде Қарқаралы маңында Қаракесек руынан шыққан Тілеуберді есімді бай өмір сүрген. Оның табын-табын малы болады. Бірақ бар байлығының ішінде ол 16 жасар қызы Сұлушаштың сұлулығын ерекше бағалады. Сол Сұлушаш ауыл ішінде Алтай есімді бозбаламен кездесіп, әңгімелері жарасы бірін-бірі ұнатып қалады. Бұл сезім уақыт өте келе үлкен махаббатқа ұласады. Бірақ Тілеуберді келісімін бермеді. Ол бай мен кедейдің құдаласуын қаламай, екі жастың қосылуына түбегейлі қарсы болады. Ата-аналардың бұл қарсылығын сезген жастар күздің соңына қарай Қарқаралының ормандары мен тауларына қашып кетеді. Олар осы көлдің шағасында аялдайды. И воспротивился. Значит, и почувствовав это, молодые люди, несогласие родителей, значит, глубокой осенью уходят в леса, в горы Каркаралов. Сұлушаш оставляют здесь где-то в пещерах, вот в этих камнях, в скальниках, а сами уходят с другом Кайсаром охотятся. Алтай Сұлушашты жартастардағы үңгірлердің бірінде қалдырып, өзі жолдасы Кайсармен аң аулауға кетеді. Біраз уақыттан кейін үлкен өрт басталады. Кек алмақ болып, Тілеуберді орманға от салған екен. Өздеріңіз білетіндей, өрттен адамдар да аңдар да қашады. Қатты түтіннен тұншыққан Сұлушаш үңгірден атып шыққанда тастардың үстінде тұрған жолбарысты көреді. Сонда ол аңға таланғанша өз өмірімді өзім қиғаным дұрыс деген шешім қабылдап суға секіріп кетеді. Сүйіктісінің айқайын естіп Алтай жүгіріп келгенде көл бетінде қалқыған Сұлушаштың бас киімін байқады. Это, значит, она решила, что чем быть, значит, попасть в самого этого животному, как бы зверю в лапы, лучше, значит, покончу своей жизнью. И она падает в воду. Ну, и в это время слышится такой крик,
душераздирающий крик. И услышав это, Алтай спешит, бежит. И в это время, когда приходит, он застает одинокую, плававшую на воде, головной убор слушаш. Міне, Алтай мен слушаш арасындағы махаббат оқиғасы Шайтан көлдегі шатқалда осылай қайғылы аяқталады. Қайғыдан қан жұтқан Алтай қосағынсыз өмірді елестете алмай, өз жүрегіне қанжар сұғып мерт болады. Уильям Шекспирдің Ромео мен Джульетта трагедиясы бар емес пе? Бұл қос ғашықты ұлы даланың Ромеосы мен Джульеттасы деуге болады. Я сам как местный житель, как и все люди, думаю, как у Уильяма Шекспира Ромео и Джульетта, в степях Каркаролов закончился такая степных Ромео и Джульетта трагедийная любовь. Печально, конечно. Жергілікті жұрттың айтуынша 1905 жылы архиерей Михаил бұл көлдің жағасына крес орнатып, оны зұлымдықтан тазарттым деп жариялаған. Тіпті оған қасиетті деген жаңа атау беріпті. Алайда біраз уақыттан кейін крес жоғалып кетеді. Біреу алып кетті ме, әлде өзі көлге құлады ма, белгісіз. Тек ырымшыл тұрғындар бұл жерде зұлым күштің барына одан бетер сеніп, және оны Шайтан көл деп атап кеткен. Ұлттық паркіне жол түссе, міндетті түрде кент тауларына бару керек. Оларға жеткен соң Қызылкеніш бұлағына қарай бет алыңыз. Дәл сол жерде әйгілі Қызылкент сарайының орнына тап боласыз. Бұл қазақтар мен жоңғарлар арасында соғыс жүрген заманда тұрғызылған сәулет нысаны. Бүгінде одан көп нәрсе қалған жоқ. Десе де алып құрылымның ауқымын көзбен көріп баға беруге әлі де болады. Қызылкент сарайы барлық жағынан жартастармен қоршалған кішкентай аңғардың ортасында орналасқан. Естественные стены защищали. Нысан айналасындағы тас қамалдар оны жаудың шабуылынан қорғады. Алайда ғалымдар анықтағандай, Қызылкент сарайы билеушінің резиденциясы немесе әскери ғимарат емес, буддистік монастыр болған. Сол кезеңде шығыс сенімі осылайша батысқа қарай тараған. Бірақ адамдар мұнда соғыстар жүріп, буддистік монастырлар бой көтергенге дейінде өмір сүрген. Мен қазір ежелгі кент қаласы туралы айтып отырмын. Археологтар кент тауларында табылған қола дәуіріне жататын елді мекенді осылай атайды. Кент тұрғындары он саусағынан өнер тамған шеберлер болса керек. Олар қару-жарақ, зергерлік бұйымдар мен атап зелдерін жасай алды. Ал бұған қажетті темірді жергілікті таулардан өндіре білген. Сондықтан оларды білікті металлург деп те атауға болады. Это Кызылкентский дворец, это Кызылкентское милиционерство находится. Здесь баня была. Бұл Қызылкент сарайы, ол кент орманшылығында орналасқан. Мына жерде монша, ал сәл әрірек ас үй болған. Қонақ бөлмесі міне, мына ғимаратта орналасқан. Ең үлкен ғимаратта олар құлшылық етсе керек, ал мына жерде қайнар болған. Бұл нысан екі қабатты болды деген шын ба? Иә, ол бұрын екі қабатты болған. Оны археологтар тапты ма? Иә, бұрын мұнда бәрі жер астында жатты. Кейін археологтар сарайды тауып, алып, қазып қалпына келтірді. Засыпанного. Потом археологи нашли, вот выкопали, вот восстановили его. А еще в этих местах бывал великий казахский поэт и философ Абай Кунанбаев. В своем романе «Путь Абаем»... Бұл мекенде қазақтың ұлақыны және философы Абай Құнанбаев болған. Өзінің «Абай жолы» романда Мұхтар Әуезов ағартушының Қарқаралыда өткен балалық шағын суреттейді. Төмендегі өлең шумақтарын Абай дәл осы тауларға арнаған. Жартасқа бардым, күнде айғай салдым. Онанда шықты жаңғырақ. Естісем үнін, білсем деп жөнін көп іздедім қаңғырап. Баяғы жартас, бір жартас, қаң кетер түкті байқамас. Қарқаралы
Шекаралы шыңдардың арасында Көктөбе, Бұғалы мен Шаңгөзді ерекше атап өтуге болады. Ал ең биік нүкте Жирен Сақал шыңы. Ол теңіз деңгейінен 1403 метр биіктікте орналасқан. Жирен Сақалдың басында маңғаз үш тас төбешік бар. Олар халық арасында мұнаралар деп аталып кеткен. Таудың бөктері қабан деген атауға ие. Өйткені жабайы қабандар мұнда осы күнге дейін кездеседі. Бұл Қарқаралы ұлттық паркіндегі таңғажайыптардың бәрі емес, бір парасы ғана. Welcome to Қазақстан жобасының кезекті шығарылымында мұндағы флора мен фауна және өзге де аңыз әңгімелер туралы толығырақ баяндайтын боламыз.